Атырау облысының санитарлық дәрігерлері ойыншықтардың сапасын алаңдап отыр. Әсіресе қайдан келген белгісіз сертификаты жоқ тауарлар қаптап кеткен. Мамандар енді бұл жағдайды бақылауға алып, толық тексеріс жүргізуге бел буды. Сапасыз ойыншықпен ойнаған балаға қандай қауіп бар? Бұны біздің тілшілер зерттеді. Ойыншықты күндеріне бас сұқсаңыз көзіңіз сынады. Олардың алуан түрлілігі өз алдына сәби сананың қалыптасуына, ой өрісінің тұрыс жетілуіне пайдасы зор. Тек оны қайдан қалай таңдап алу керек. Бүгінде жайма базарлардан азық-түлік қана емес, тауар алудың өзі қауіпті екенін тұтынушы жақсы түсінеді. Сондықтан халық қымбатта болса сапалы құжаты бар өнімді қалайды екен. Мен көбіне өзім ініме, сіңліме аламын. Ойыншықты көбіне осындай магазиндерден алған жақсы. Тем более базарда қазір дейтін некачественный білмейсің, тем более оларда сертификат жоқ. Ал мындай магазиндерде бір жақсы сертификат болады, қандай бренд деген өздері түсіндіреді, неше жасқа дейін қолданатын. Көбіне сондай ойыншықтар аламыз. Өзге тауарлар секілді Атырауға ойыншық өнімдерді шетелдерден, соның ішінде Қытай, Ресей, Беларусь елдерінен келеді. Олар саттыққа түспес бұрын тексеріліп, құжаттары рәсімделеді. Әсіресе бір жасқа дейінгі бөбектерге арналған ойыншықтарға талап жоғары. Жалоб у нас таких прям нету. Біздің тәжірибемізде ойыншықтан улану дерегі кездескен жоқ. Тауарлардың барлығы сертификатталған. Егер де қандай да бір жарамсыз, бүлінген ойыншық болса, біз оны тасымалдаушыға, болмаса тауар өндірушіге кері қайтарамыз. Санитарлық қадағалау департаментінің міндеті шетелдерден келетін өнімдердің сапасы мен адам ағзасының қауіпі бар жоғын анықтау. Олар өткен 5 айда 56 түрлі ойыншық өнімдерін тексеріп, оның 38-ін стандарттарға сәйкес келмейтінін анықтапты. Ойыншықтарды жібергенде физикалық, химиялық және де таңбалану бойынша көрсеткіштерге зертханалық сараптама жүргізуге жібереміз. Яғни өндірушілердің тарапынан бұлар сыртында өнімнің атауы, өндірушінің атауы мен мекен жайы және де сақтау мерзімдері қашан шығарылған уақыты сол сәйкессіздіктер тек анықталып отыр. Соңғы 3 жылда Атырауда баланың ойыншықтан улану дерегі тіркелмепті. Дегенмен елімізде белгіленген ереже бойынша жарамсыз деп танылған ойыншық өнімдері толықтай жойылды. Келешекте мамандар ойыншық дүкендеріне әр айдың басында рейдтік шара ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Арыстанбек Кенже, Темірлан Сұлтанғазиев, Жандос Рахметуллин, Хабар 24, Атырау.